журналист деген кім және оған қандай талап қойылған? Жас журналистер нені білуі қажет? Жалпы, бірі білсе, бірі біле бермейтін шығар, отырар телеарнасында жастар редакциясы бар. Ал бүгінгі төлмерекеге орай, бұл жастар редакциясындағы жас мамандармен сіздерді таныстыруды жөн санады. Ендеше бірге таныс болыңыздар. Ғалымжан Кенжебек отырар телеарнасының жастар редакциясында 2 жылға жуық жұмыс істеп келеді. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика мамандығын тәмамдаған соң, облыстық телеарнада еңбек етіп, оны өркендетуді көздеген жас маман күнгейге қайта оралады. Оның мұнда атқаратын жұмысы жастар ортасындағы орын алып жатқан қызықты ақпараттар мен жаңалықтарды халыққа жеткізіп, жастар саясатын дұрыс қалыптасу жолында өз септігін тигізу. Ал негізгі жұмыс барысы берілген тапсырма аясында түсірілімге шығып, келгеннен соң бірден текстін жазу. Мәтін редактордың тексеруінен өткеннен соң ғана техникалық өңдеу, яғни монтажға беттейді. Вер, дайте мне, пожалуйста, монтаж. Где монтаж? Молодежка надо монтировать. Поднимайте кирпу. Жастар редакциясы деген кез келген жерге келгенде өзі визиттісі болады ғой бір дүниенің. Сол отырар телеарнасында адамдарды келіп, журналистерді келіп, бір тамға құтуына көмектесетін редакция осы деп айталам. Біраз дүние алдым деп айталам, оның ішінде бағдарламаны қалай құру. Ол бағдарламаны құрып, көрерменге жеткізетін кезде оның ең түбінде жатқан ойын түсіну. Сол арқылы көрерменнің ойынан шыға білу, және де ең бірінші өзіме осы кезге дейін жақсы үйренгенім камера алдында қорықпай сөйлеу шын мәнінде. Соны үйрендім. Басында келген кезде жалтақ жұлтақ, кім көрінгеннің аузына қарап, кім не айтады, кімнің көзқарасына қарап, қазір ондай емес, өзімнің ойымды дүниемді жеткізіп, осы бір алдында тұрған камера арқылы ар жағында миллиондаған халыққа сол әңгімем жетіп жатыр деген сияқты. Осы екі дүниені жақсылап үйрене аламын деп ойлаймын. Қиындығы мен қызығы мол жан-жақты білімділікті талап ететін жауапты саланы таңдаушы жастардың қатары күн санап артып келеді. Солардың бірі міне дәл көз алдарыңызда отырған телеарнамыздың ең жас тілшілері. Нұрдәулет Өмірқұлов қатарымызға енді ғана қосылды. Мамандығы заңгер болғанымен, болашағын журналистика саласымен байланыстырады. Редакцияның ең көңілді журналисті Рахим Юлдашев спорт жаңалықтарында қатар алып жүреді. Ал Анастасия Новикова ғаламтор жаңалықтарына жауапты. Сондай-ақ өзіндік авторлық бағдар. За этот год я научилась многому, но я еще, конечно, не профессиональный журналист, я еще учусь. Я думаю, здесь у меня есть чему поучиться. Здесь еще есть много чего, что я могу узнать. Жастар редакциясы «Жастар уақыты» және «Жас толқын» бағдарламаларымен етене таныс. Отырар телеарнасын сағат 12:00-де және 17:30-да қоса қалсаңыз, жоғарыда таныс болған жас тілшілердің дайындаған материалдарына тап боласыз. Және эфирде тексті қателеспей анық оқып, тамаша дайындықпен шыққанға ұқсаймыз. Алайда әрқашанда олай бола бермейді. Мен бастаймын. Қазақша программа мен бастаймын. Сосын сен айтасың. Тогда мен өзбекше айлап гапырам. Давай. Сәлем, достар, сіздермен эфирде қайда жүз... Денсаулықтарыңызға зиян. Велосипед кетті. Мен түрімді ешкім айтқан жоқ қойды, жақсы тұрсың. Точно ма? Сау болыңыздар. Міне жастар редакциясының қызығы мен қиындығын сіздермен бөлістік. Телеарна асханасымен де таныстырдық. Айтарымыз отырар телеарнасы қосулы болсын. Құрметті жас журналистер, сіздерді төл мерекелеріңізбен құттықтаймын!